Армыстар атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы бір жаңалықтар мен ануар карбозов таныстырамын хабарымызды әдеттегідей құнды қағаздар нарығынан бастаймыз касе индексі бір бүтін жүзден 12 пайызға төмендеп 2161 бүтін жүзден 75 пункт пунктке теңесті индекс құрамына кіретін акциялар бүгін 11,16 бүтін 16 миллион теңгеге саудаланды бес компанияның құнды қағаздары төмендеді мәселен қазминерал акциялары үш бүтін жүзден 55 пайызға арзандап 2341 теңгеге тең болды өткен саудадан бері мыс бағасы 2 пайызға арзандап кеткен болатын қазтрансойл қазақтелеком Центрі кредит банкінің акциялары бір пайызға арзандады бүгін тек халық банк акциялары шамамен 0,5 пайызға қымбаттап 95 теңгеге тең болды ал акциялары өзгеріссіз 1643 теңге шамасында қалды қаржы нарығының табыстылығы валюта свопында 17 базистік пунктке төмендеп 8 бүтін жүзден он пайызды құрады ал репо сегментінде көрсеткіш 10 базистік пунктке құлдырап 8 бүтін жүзден жиырма бір пайызға тең болды ұлттық банктың биржадан сапталық апталық ноталары алпыс бүтін оннан сегіз миллиард теңгеге бағаланды олардың жылдық ставкасы сегіз бүтін жүзден он пайыз шамасында Және де валюта нарығына келер болсақ, доллар бағамы 1 теңге 79 тиынға арзандады. Қазіргі таңда Америка валютасының бір данасы 371 теңге 86 тиынға ғатен. Сауда мөлшері 68 бүтін оннан 8 миллион долларды құрап отыр. Бүгін Ресей Орталық Банкы негізгі ставка мөлшерін 25 байыздық пункет төмендетіп, жеті бүтін оннан 5 байызға дейін сүрді. Бүгінгі таңда биржадағы рубль бағамы 5 теңге 46 тиын тең, сауда мөлшері 37 миллион рубль. Ал юан 54 тенге 13 тенге тен сатылған. Валюта мөлшері 450 мүн юан. Бүгінгі айтарымыз осы, биржадағы саудаларыңыз сәтті жүсін ағайын.